Саламатсыздар ма, құрметті білімгерлер. Мен Талдықорған қаласы Жансүгіров колледжі дене шынықтыру пәнінің оқытушысы Жарылқасынов Малик Жарылқасынұлы. Пәннің атауы дене тәрбиесі. Бүгінгі сабақтың тақырыбы волейболдың түрі. Бағалау критерийі: сабаққа қатысу 25 балл, өз пікірін білдіру 15 балл, үй тапсырмасын уақытылы өткізу, жүктеу 40 балл. Сабақтағы белсенділік үшін 20 балл. Дәріс мақсаты: волейбол ойынның мазмұнын, ережелерін, ерекшеліктерін, ойын шарттарын, қабылдау әдістерін үйрету. Оқушылардың волейбол ережелерін меңгеруін тексеру. Тақырыптың негізгі сұрақтары: бірінші, волейболдың даму тарихы. Екінші, ойын жаттығулары. Үшінші, ойынның барысы. Бірінші сұрақ: волейболдың даму тарихы. Волейбол латын тілінен алғанда вале халқы бұру, бал доп деген ойын спорты. 1995 жылғы әлемдік спорт шеберлері волейболдың 100 жылдық мерейтойын тойлады. Бұл ойынның ресми күні 1895 жылы деп есептелінеді. АҚШ-тың белгілі Гелиокс колледжінде дене шынықтыру пәнінің сабақ берген американдық азамат Джордж Морган 1897 жылы волейболдың 10 шартын ұсынған. Оның басты қағидалары төмендегідей: алаңның ауқымы белгіленуі тиіс. Алаңның аумағы ені 7,6, ұзындығы 15,1 метр. Себеттің көлемі 0,61, 8,2 метр. Биіктігі 198 сантиметр. Доп резинке теріден жасалу керек. Оның салмағы 340 грамм. Юлиан Джордж Морган бұл ойынның Минтонет деп атанған екен. Екінші сұрақ: ойын жаттығулары. Жүру бағытында орындалатын жаттығулар: бірінші, қол жоғары аяқтың ұшымен жүру. Екінші, қол белде өкшемен жүру. Үшінші, қол белде аяқтың ішкі сыртқы қырымен жүру. Төртінші, қол белде жартылай отырып жүру. Бесінші, қол тізеде отырып секіру. Алтыншы, спорттық жүріс. Жүгіру бағытында орындалатын жаттығулар: бірінші, тізені жоғары көтеріп жүгіру. Екінші, өкшені жамбасқа лақтырып жүгіру. Үшінші, аяқтың басын алға сілтеп жүгіру. Төртінші, оң сол аяқпен қолды айналдырып жүгіру. Бесінші, артпен жүгіру. Алтыншы, жай жүгіру. Жетінші, спорттық жүріс. Сегізінші, тыныс алу жаттығулары. Қарама қарсы орындалатын жаттығулар: бірінші, допты бір-біріне жоғарыдан беру. Екінші, допты жерге соғып беру. Үшінші, бір қолмен кезектеп допты беру. Төртінші, допты алақанмен соғып беру. Бесінші, лақтырып беру. Алтыншы, алаңда тордың жанында тұрып әртүрлі тәсілмен соғып беру. Жетінші, бір-біріне допты жоғарыдан төменнен беру, қабылдау. Үшінші, ойынның барысы. Бұл ойынның кең таралымның ережесінің қарапайымдылығы, орындалатын қимыл қозғалыстарының күрделі еместігі. Сонымен бірге волейболды кез келген жастағы адам ойнай алатындай себеп болды. Ол спорттың қызықты және қолайлы түрлерінің бірі болды. Волейбол ойынының пайда болғанынан 100 жылдай уақыт өтті. Волейбол ойыны бүкіл дүние жүзінде тез әрі кең тарады. Волейболды әрқайсысында 6 адам болатын 2 команда ойнайды. Бір команданың ойыншылары алаңның ортасында тартылған тор арқылы допты екінші команда жағына алаң шекараларының ішінен түсетінде немесе қарсыласы ойын ережелерін бұзып қабылдап қаретінде ретте бағыттайды. Алаңның ұзындығы 18, ені 9 метр болып тор арқылы кең бөлікке бөлінеді. Жарыс 3 немесе 5 кезеңнен тұрады. Олардың әрқайсы командаларының бірі 25 ұпай жинағанша жалғаса береді. Оқушылардың жарыстары көп жағдайда 3 партия тұрады. Дұрыс тұра білу
Жаңа бастаған волейболшылардың үшін шарт. Допты жұдырықпен қабылдағанда доп дәл тимей шоршып, доп алаңның сыртына кету мүмкін. Допты алақанмен қабылдауға болмайды. Оның ойынның ережесі бұған рұқсат етпейді. Оған себеп доп алақанға көбірек кідіріп қалуы мүмкін. Допты қабылдауды көбіне орын ауыстырғаннан кейін кідіріп қалуы. Допты ойынға қосу торға қарап тұрғанда орындалады. Екінші қолмен сермеу үш артқа қарай созылады. Шабуылдау соққысы екпін алудан, секіруден және соққы жасаудан тұрады. Ұшып келе жатқан допты кейін қолдарын алуға кеуде соғатын қолмен бір мезгілде ілгері қарай ұмсылады. Соққы допты күшті тию үшін қолдан ұшы бос ұсталу керек. Соққы дәл болуы үшін саусақтар жинақты болғаны дұрыс. Шабуыл соққылары жасауда бірдене үйрену қиын. Ойыншы допты жоғары қарай сәл лақтырып қалып созылған қолмен доптыру арқылы ойынға қосады. Мәне. Үйге тапсырма. Ойын жаттығуларын жасап бұлшық етті қыздыру. Допты қолдың сыртымен соғып үйрену. Жерден серпіле секіріп жаттығулар жасау. Осы берілген тақырыптарға ізденіп қосымша мәліметтер дәптерге жазу.